Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде өзін-өзі тану сабақтары бағдарламасы. Біз әрбір хабарымызда сіздердің назарларыңызға өзін-өзі тану пәнінің маңызы мен мүмкіндіктерін және осы пәнде қозғалатын түрлі ашық сабақтарды ұсынып келеміз. Міне хабарымыздың бүгінгі санында да қаладағы номер 13 Наурыз балабақшасының бүлдіршіндерімен бірге адал дос деп аталатын сабағын сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Ендеше бірге тамашалайық. Саламатсыңдар ма, балалар? Саламатсыңба! Бүгін біздің ұйымдастырылған оқу қызметіміз өзін-өзі тану пәніне арналған. Ал бүгінгі тақырыбымыз адал дос. Кәнеке, бәріміз шемберге тұрып, өзіміздің шаттық шемберімізді айтайық. Бүгінгі тақырыбымыз біздің адал дос. Дос деген сөзді балалар, сендер қалай түсінесіндер? Айым? Дос деген сөз адал болады. Дос деген адал болады екен. Ал адал дос дегеніміз кәнеке, Аружан? Адал дос дегеніміз бір ұзынанда болсып жеті досты айтады. Ал достық деген сөзді балалар, сендер қалай түсінесіндер? Инабат? Достық дегеніміз кішкентай балаларға көмектесіп, ол қыздармен бірге ойнайды деген мағынаны түсіндіреді. Жарайсыңдар, ал сендердің балабақшада достарың бар ма? Сендер достық туралы тақпақ білесіңдер ба? Жарайсыңдар. Біз тәртіпті бағамыз, досты көп табамыз, қасан да қайда да бірімізге сенімді боламыз. Жарайсың, Кәусер, өте тамаша. Ал келесі енді Назеркенің тақпағын тыңдайық. Ортақ мекен дершағы төбемізде біраз ба, бары ғұрттың баласы, достығымыз жарасқан. Жарайсын, Назерке, өте тамаша. Қандай керемет. Абу Мұтали, кән тақпағынды айта қойшы. Жақсының әрбір сөзін қайырма, жасырған желде болым ойыма, сұралмағын біреумен дос болып, сұралған досынан айырылма. Өте тамаша, керемет. Кәніке, айым тақпағынды айта қойшы. Достық керек өмірде, ашық сырлы көңілде, дұрыс жолдасың болмаса өмір сүру жеңілме. Тамаша, өте тамаша. Кәніке, Алдияр, балам айта қойшы тақпағынды. Әр қашан дос біргеміз, ажырамас іргеміз, тұғып ұстап бірлікті, тәту-тәтті жүреміз. Қандай тамаша, керемет. Кәніке, біздің балалар достық туралы көптеген тақпақ біледі екен ғой. Кәні, Диана, айта қойшы тақпағыңды. Достар бірге жүреміз, бірге ойнап күлеміз, бірге балық аулаймыз, міне бізді қандаймыз. Зарина, тақпағыңды айта қойшы. Досын дос деп санасан, дос көңілін қалдырма, досын сыйлап дұшпанға ер сырыңды асылма. Ерхан, тақпағыңды айта қойшы. Достар бірге жүреміз, бірге ойнап күлеміз, бірге балық аулаймыз, міне біздер қандаймыз. Тамаша, өте тамаша. Ал балалар ендіше жақсы көңіл күйімізбен орнымызға отырайық. Балалар, біз бүгін Мәдіхат Төрежанов атамыз жазушының «Адал дос» деген әңгімесімен танысамыз.
Осы адал дос әңгімесін оқыған барысында балдар көп деген жаңа сөздер кездеседі. Осы сөздермен мен сендерді алдымен таныстырайын. Балар, адал деген ол әр қашан досының жанында табылады. Ал шыншыл дегенің мағынасы ол еш қашан өтірік айтпайды деген мағынаны білдіреді. Достық дегеніміз балалар, ол кішкентай балаларға көмектесіп, қыздар мен ұлдар мен достасып, бірге ойнайды деген мағынаны білдіреді. Тұтылатын деген сөзіміз балалар, ол ит сені тістеп алады деген мағынаны білдіреді. Дәу төбет дегеніміз тістеп алатын үлкен қабаған итті айтады балалар. Ал ендіше балалар, бәріміз жайғасып отырып, адал дос деген әңгімені аудиозапистен тыңдайық. Адал дос. Екі дос көше бойымен жайбарақат әңгімелесіп келе жатты. Оның біреуі Абланда, екіншісі Абыз. Абыздың денсаулығы нашар, көп жүгіре алмайтын, демікпе сырқаты болатын. Бір үйдің жанынан өте бергенде, дәу қара төбет арсылдап тура алдарынан шыға келді. Абыз: «Аблан, қаш, әне, ит келіп қалды», деп қатты қорқып айғайлап жіберді. Аблан жерден бір шыбық алып итке қарсы ұмтылды. Ашулы ит Абланның шалбарынан бірнеше рет жұлқылап та үлгерді. Үлкендер келіп, Абланды құтқарып алды. Абыз Абланның жанына келіп: «Мен қаш дегенде неге қашпадың? Қашып кеткенімізде шалбарыңды ит жыртып тастамас еді», деп жатыр. «Мен қашатын болсам, сен тұтылатын едің. Өйткені сен қатты жүгіре алмайсың ғой. Сен иттен қорғайын деп әдейі қалып қойдым», деді Аблан. «Достар деген осындай болар», деді олардың сөзін естіген үлкендер сүйсініп. Екі баланың достығы неге адал, шынайы деп айтады? Кәні, Айым, жауап бере қойшы. Екі баланың шынайы достығы атады, бір-бірін сатты, қашпай кетті. Жарайсың, Айым, тамаша. Сен Абланның орында болсаң, не істер едің, Зарина? Жауап бере қойшы. Мен Абланның орнында болсам, досымды сатпай қашпай кетер едім. Сен досыңа достық көмегін қалай көрсетесің? Аружан, жауап берші. Мен досыма ойыншығымды беретін едім. Екеуміз бірге сурет салатын едік. Екеуміз қуыршақ ойнайтын едік. Екеуміз би билетіміз, екеуміз ән айтамыз, екеуміз таппақ айтамыз. Балалар, сендерге әңгіме ұнады ма? Иә. Yeah. Ал ендіше ортаға шығып, кән осы әңгімені маған кім айтып береді? Кән, Дина батып келе ғой. Ертеде екі дос көше бойымен жүріп келе жатады. Олардың біреуінің аты Абыз, екіншісінің аты Абылан. Бір Абыздың денсаулығы нашар, көп жүгіре алмайтын, демікпе сырқаты бар. Бір үйдің жанынан өте қалғанда алдарынан төбет шығады. Абылан, Абыз, Абылан, қаш, ит келіп қалды, деп айқайлап жібереді. Абылан жерден шыбық алып, итке қарсы ұмтылады. Ит оның шалбарынан жұлқылап үлгереді. Үлкендер келіп Абыланды құтқарып алады. Абыз Абыланның қасына келіп, сәлден кейін Абыланның қасына келіп, бетіп айтады. Мен қаш дегенде неге қашпадың? Қашып кеткенімізде шалбарыңды ит жыртпас еді. Жарайсың, Инабат. Керемет, әңгімені өте дұрыс айтып бердің. Отыра ғой енді.
Өзіні ұстану пәнінің бір ерекшелігі сабақтың еркін өтуінде. Бұл пән балаларды рухани азықтандырып, миды тынықтырады, мазасыз күйден сабырлыққа, байсалдылыққа көшіреді. Қоршаған ортаның тек жағымды жағын тани бастауына жол ашады. Бұл игі қасиеттерді адам бойына сіңіру ерте жастан, тіпті балабақшадан басталуы тиіс. Мәселен, әр адам дүниеге келіп, ес білгеннен ақ жан дүниесіндегі сырын, мұрын шеңін тарқатып, қуанышы мен қайғысын бөлісетін дос іздейді. Бүгінгі сабақтың мақсаты да сол, балғындарды кішкентайынан дос бола білуге тәрбиелеу. Сондай-ақ әртүрлі ойындар мен шығармашылық тапсырмалар арқылы қызығушылықтарын арттыру. Олар сабақта өз ойларын еркін айтып, белсене қатысып отырады дейді мұғалімдер. Сара Алпыс қызының енді бұл арнайы дайындаған балдар үшін бұл сабақта балдар өз-өзін еркін ұстап, өз-өздерімен енді ойындағы нәрселермен бөлісе де өте керекті нәрсе бұл енді бала бақшадан бастап мектепке дейін бар ғой енді бұл сабақ. Бала бұл жерде ойын түрінде алғашқы енді өз-өзін таниды, еркін сөйлеуге, өзін-өзін ұстауға, жалпы қысылмай ортада жүруге, өз-өзін танып білуге үйретеді енді балаларды. Біз тәрбиеші болғанның екінші анасы сияқтымыз ғой. Жаңа технологиялармен мысалы балдарды өзін-өзі мысалы триз әдісі бар бала эксперимент әдісі арқылы көбінесе оны тұйық балдар болады ғой. Олармен мысалы сабақта да сабақтан тыста көбінесе көп жұмыстар. Бізден бөлек тағы психологтар бар, логопедтер бар, тіл кеміс балдар болса, солар арнайы жұмыс жасайды, сөйтіп бірлесіп жұмыс істеп нәтижеге жетісіп отырамыз. Ал балалар, енді біз дәйек сөзбен танысайық. Адал дос алтыннан да қымбат. Бұның мағынасы балалар, достық қиындықта сыналады. Достар әр кезде өзара түсінісіп, бір-біріне көмектесе, осындай достықты шынайы адал деп айтуға болады. Ал адал дос деген сөзді балалар, сендер қалай түсінесіңдер? Кәні, Аружан, айта қойшы, адал дос деген сөзді сен қалай түсінесің? Адал дос дегеніміз бір ұзын нанды бөлісіп жейтін доста айтады. Ой, жарайсың Аружан, тамаша. Ал балалар, дос, достық туралы қандай мақал мәтелдер білесіңдер? Кезек-кезек, кәні айта қойындаршы. Заттың жаңасы жақсы, достан ескісі жақсы. Дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады. Жаңа досың жанында болса, ескі досың есінде болсын. Күлме досқа келер басқа. Дос көп болмайды. Адам затта не тәтті, аста тұс тәтті, адамда дос тәтті. Досы көп сыйлас, досы азғы сырлас. Жарайсыңдар балалар, бәрліктарың дұрыс айтыңдар мақал мәтелдерінді. Ал ендіше бәріміз ортаға тұрып, өзіміздің шаттық шеңберімізді айтайық, көңілімізді көтеріп, бойымызды бір сергітіп алайық. Бойларын сергіп алыңдар, ал енді жәймен орнымызға отырамыз. Өзіне ұстану пәні баланың рухани әлемін байытуға көмектеседі. Өйткені бұл сабақта ұсынылатын көрнекіліктер, ойындар, түрлі шығармашылық тапсырмалар баланың жан дүниесін ашады. Олардың өзімен өзі болуына, сонымен қатар өз ойын, өз пікірін ашық еркін айталуына жол ашады. Балабақшада балаларды мейірімді болуға көмектесуге, сондай қолындағы барын бөлісуге үйретеді. Ал балалар, енді осы дос, достық туралы орысша өлең білесіңдер ме? Ендеше кән ортаға келіп, Аружан айта қойшы тақпағыңды. Дружба, давайте люди дружить друг с другом, как птица с небом, как травы с луком.
всему стремиться, чтобы нас любили свет, птица, давайте люди, беречь планету, у всей вселенной похоже нету. Жарай снаружан, отрагой орнына, өте керемет тамаша. Ал енді балалар, біз на суретке қарап, орысшада өлең құрастыра аламыз ба? Кәні балалар, на суретке қарап, өлең құрастырайық. Диана ордаға келе қойшы. Мы едем, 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 далекие края, хорошие соседи, счастливые друзья. Жарайсың, Диана, өте тамаша, отыра ғой орнына. Жарайсыңдар, балалар, өте тамаша, керемет құрастырдыңдар. Ал енді бәріміз ортаға шығып, ойын ойнайық. Ойын ойнағанды жақсы көресіңдер ма, балалар? Yeah. Ойының аты менің досым. Бұл ойынға бізге екі бала келеге, біреуі тілші болады журналист, ал екіншісі көмекші. Оператор бала келеге. Кәнекей кім ойнағысы келеді? Журналист бізде Тахмина болады, келе ғой Тахмина. Ал оның көмекшісі камераға түсіреді, ал дияр балам болады. Мен атым Тахмина, мен журналистпін, мына бейнетаспаға түсіретін ол Алдияр, ол сендерді бейнетаспаға түсіреді. Сен атың кім? Менің атым Зарина. Зарина, сен досың кім? Менің досым Айым. Ал неге сен олмен дос боласың? Өткенде екеміз ән айтамыз, бей береміз, екеміз тақпақ айтамыз. Рахмет, Зарина. Сен атың кім? Менің атым Кәусәр. Ал неге сен олмен дос боласың? Екеміз қол ойнаймыз, сыр ойнаймыз, тақпақ айтамыз. Рахмет, Кәусәр. Менің атым Жәния. Жәния, сен досың кім? Мен досым Бұқиқан. Ал неге сен олмен дос боласың? Ойнаймын. Бейбейдің. Сүре салам. Рахмет, Жәния. Сен атың кім? Менің атым Инабат. Инабат, сен досың кім? Менің досым Маржа. Ал неге сен олмен дос боласың? Екеміз бірге сурет саламыз, бірге раскраска бояймыз, бірге қол ойнаймыз. Рахмет, Инабат. Сен атың кім? Менің атым Аружан. Аружан, сен досың кім? Менің досым Инабат. Ал неге сен олмен дос боласың? Өйткені екеміз қол ойнаймыз, екеміз қуыршақ ойнаймыз, екеміз би билейміз, екеміз тақпақ айтамыз. Рахмет, Аружан. Өзіне ұстану пәнінің тағы бір ерекшелігі ол әрдайым оқушыларды бірін-бірін сыйлауға, достық қарым-қатынаста болуға, сондай-ақ қиын жағдайда бірін-біріне көмектесуге тәрбиелейді. Ол үшін арнайы ойындар, психологиялық тесттер, тренинг сабақтар өткізіледі. Оқушылар бір-бірінің бойындағы жақсы қасиеттерін айтып, бірін-біріне алғысын білдіреді. Бұл әдіс оларды бір-біріне жақындастырады, тату болуға шақырады. Өзіне ұстану пәні балаларға берері өте көп деп есептеймін. Себебі бала жаңадан дамып кеткен кезде ол өзін-өзін осы пәннің арқасында тани бастайды да. Сондықтан да бұл жаңағы пән бізге өте қажет, және де бұл өте қызықты. Көбінесе олардың жаңағы шығармашылықтарын дамытуға, сонан кейін барып олармен әңгіме, мысалы, жеке өздеріне сұрақтар қою арқылы. Сонан кейін баланың кішкене мынандай несін болады, ұяң балаларша сондай балаларды кішкене ашуға болады оларды, олармен жеке жұмыс жасап, ойындармен қызықтырып. Бұл пәнді былай сырттан қарағанда бәрі ойлайды, өте бір күрделі депші. Ал шын мәнінде мынау методикалық әдіс тәсілді қолданса, ол ешқандай балаға ауыртпашылық жоқ. Балалар, мына суретке қараңдаршы енді, не көріп тұрсыңдар? Кәніке, әңгіме құрастырып беріңдерші. Айым, айта ғой. Балалар үйше соғып ойнап отыр. Жарайсың, айым. Ал енді балалар, осы суретті өзін-өзі тану дәптерімізді ашып, түрлі түсті бояумен бояймыз. Ал бала, енді дәптерімізді ашайық.
Балалар, енді тыныштық сәтін өткізейік. Балалар, денелеріңді түзу ұстап, бастарыңды жоғары көтері, ыңғайланып отырыңдар. Көздеріңді жұмсаңдар да болады. Ауаны терең жұты, еркін тыныс алыңдар. Өздеріңнің тыныс алуларыңды бақылап, бақытқа, махаббат пен тыныштыққа толы таза, шипалы, ауаның тұла бойларыңа толғанын сезіндер. Ал енді көздеріңді ашсаңдар да болады. Балалар, бүгінгі ұйымдастырылған оқу қызметіміз ұнаса сендерге, мына сағаттың тілін жасыл түске қоясындар. Ал егер орташа болса, қызыл түске қоясындар. Ал тіпте ұнамаса сабағымыз, көк түске қоясындар. Кәнекей балалар, белгілеңдерші. Балалар, біз бүгін достық жайлы әңгімелестік. Достық әр қашан бір-біріне үнемі қолдау жасап, қамқорлық көрсетіп, әр қашан көмектесіп, қажет нәрселерімен бөлісіп, адамдар нағыз достар деп осындайды айтады. Ал ендіше балалар, қаз барлығымыз қолымызға женіміз былғамас үшін киік қолымызға. Балалар, қараңдаршы, біз түрлі түсті бояумен достық шеңберін жасадық. Енді үнемі достығымыз үзілмей, шексіз бола берсін. Бір-бірімізге жылы лебіз тілектерімізді білдіріп, достасып жүре берейік. Ендігі сабақта кездескенше балалар, сау болыңдар. Осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Сіздерге ұнады деген ойдамыз. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.